Теректі ауданы Подстепный ауылдық округы Барбастау ауылында фельдшерлік акушерлік пункт пайдалануға берілді. Ашылу салтанатына облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен аудан башылығы ауыл тұрғындары қатысты. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында ауылдық елді мекендерді алғашқа медициналық санитарлық көмек ұйымдармен қамтамасыз ету мемлекеттік саясаттың басым бағыттарының бірі. Алдағы жылда өңірде 50 нысан бой көтереді. Биылға жоспарланған 24 нысанның жартысының құрылысы басталды. Солардың алғашқысы Барбастаулық ағайынның игілігіне берілді. Ашылу салтанатында сөз алған аудан әкімі Әлия Мұхамметжанова ауылдықтарды құттықтады. Дәрі-дәрмек пен ем-дом уақытылы ұсынылғанымен жайлы орынның қажеттігі өзекті мәселе болған еді. Бас ауырып балтырысы сыздаған тұрғындар енді қала мен аудан орталығына қатынамай-ақ ауылда қажетті ем-домды қабылдайтын болды. Басты мақсат ауылдық денсаулық сақтау саласын жақсарту, медициналық инфрақұрылымды жаңарту. 70 жасқа дейінгі ауыл тұрғындары аудан мен қалаға бармай-ақ ауылдан скринингке түсуіне, сондай-ақ басқа да ем қабылдауына болады. Мамандар тұрғындарға қажетті шараларды жүзеге асырады. Ауылдағы емдеу мекемесі бұған дейін ескі ғимаратта орналасқан еді. Орта буында 2 медициналық қызметкер 100-ден астам тұрғынға диспансерлік көмек көрсетеді. Жаңа нысан бір ауысымда 13 адамды қабылдай алады. Қажетті құрал-жабдықпен де толық қамтылған. Жоба құны 153 миллион теңгені құраған. Ескі ғимаратта орналасқан еді, 85-ші жылы салынған. Ешқандай санитарлық талаптарға сай емес, бұрынғы пәтерде орналасқан еді. Халық игілігіне осындай керемет әсем жылы ыңғайлы ғимарат салынғанына біз өте қуаныштымыз. Барлық санитарлық талаптарға сай жабдықталған. Бұл жерде фельдшер мен акушерка медициналық қызмет көрсетеді. Бас аяғы 3 айдың ішінде бой көтерген жаңа нысанның пайдалануға берілгеніне барбастаулықтар дән риза. Енді біздер ауылдастар болып өте қуанып жатырмыз. Мына азғантай уақыттың ішінде жоспарға алып құрылысшылар, біздің басшылар осындай әдемі де салтанатты жаңағы таза етіп бізге осындай сәулет ғимарат салып бергендеріңізге. Енді біздер ауыл тұрғындары бұрын Подстепныйға барамыз, қалаға барамыз, Теректі ауданына барамыз, сөйтіп уақытымызды аламыз, қаражатымызды шығарамыз деген сияқты сөйтіп қаралатын едік. Енді біз өте қуаныштымыз. Жаңа нысанның 1000-ға тарта тұрғыны бар ауыл үшін маңызы зор. Айта кетейік, аудандық аурухананың есебінен қызметтік көлік те сатып алынған. Ернұр Кінәмәділбек Исақов, Таңшолпан Әмірханова, Ақжайық ақпарат.